Assalomu alaykum. Facebook qavmi, biz bugun Bulat Ağadilning nav jangaga oqcha tergov izolyatorinda qaytis bo'lgan bolasi және мынау елімізге кіріп жатқан коронавирус мәселесіне байланысты Шымкенттік азаматтар мынау Шымкент қаласы әкімдігінің алдына жиналып жатырмыз. Белсенділер мынау Дулат Ағаділдің өлтірілуі мынау бәріміздің қабырғамызды қайыстырып отыр. Дулат Ағаділдің қайғысы бүкіл Қазақстан халқына ортақ деп есептеймін. Себебі мынау соңғы кездері елімізде болып жатқан заңсыздықтарды ашық айтып, мынау әділетсіз сот жүйесін күштік құрылымдарды сынап, олардың заңды бұзуына төзімсіздік көрсеткен осындай белсенді азаматтарды біз сақтай алмай отырмыз. Сол мәселеге байланысты мына бірқатар азаматтар жиналған екен Шымкент қаласының әкімдігінің алдына. Енді осы жерге келіп отырмыз. Кім президент сонда? Бізге екі президенттің керегі жоқ мысалы. Бұл баяғы соғыс кезінде Италияда 4000 совет әскері пленге түсті. Неге түсті? Өйткені ана комиссарлар жалмаңдап жаңағыдай ол командирлерге бір жаңағы единый шешім қабылдауға мүмкіншілік бермеген. Сол сияқты мына қос президенттің бізге керегі жоқ. Қазақстан экономикасы көтермейді осы уақытқа дейін. 30 жыл бойы осында жаңағы бардақ. Сондықтан да мына қазір кешегі мына елдің белсенділері шыққандарды қайта бұларды бағалау керек. Пікіріне құлақ асу керек. Дулатаға бәрін апарып қамай бергеннен сен бәрін қамап тауса алмайсың, Назарбаев 18 миллионды. Өз мойның үзіліп кетеді бір тұрғынмен сенің. Сен белсенділерді нең бар сенің қамап, оларды қайда сөзін тыңдау керек қой адамның. Өйткені бұлар елдің арасындағы жаңа нағыз көзі ашық адамдар, елім жерім деген адамдар, отаным деген адамдар мысалы. Олар тендер жеу үшін келген жоқ. Олар жаппай жекелендіріп алу үшін келген жоқ біз. Біз іштерден жекелендіріп алған жоқ біз. Біз зауыттарды шетелге сатқан жоқ біз. Жердің астында байлық сатқан жоқ біз. Шетелдіктерден жаңалдегі сыбайласып біз елімізді тонап жатқан жоқ біз. Әрқайсысың жаңа миллиардерсіңдер. Қайдан алдыңдар ол миллиардты? Миллиардты халықтың ырысы несімесін тонап алып жатсыңдар. Доллар. Сондықтан да осылай шыға береді. Халықты сен белсенділерді, ұлттың ерлерін сен тауса алмайсың Назарбаев. Қауіпсіз кеңесінің бастығы Дулат Ағаділ үшін басыңмен жауап бересің. И және де бұрынғы саяси осы кімдерді Заманбекті, Алтынбекті, и және де Батырхан Дәрімбетовті, жаңаөзен құрбандары мысалы атқыздың. Сенің басқа кім оған приказ береді? 200-ден қой халық біліп отыр барлығын. Біз сені қорықпаймыз, Құдайдан ғана қорқамыз. Сонда халықтан кешірім сұрады ертерек орныңды тап. 60-та келмеген ақыл 80-де кіреді деп біз ойламаймыз еш уақытта. Тоқаевыңды да алып кет өзіңмен бірге. Дұрыс, әділетті сайлау өткіз. Қолдаймыз. Әділетті сайлау өткіз. Мына КМБ халыққа қарсы жұмыс істемесін. Ертең бәрін жауап бересіңдер. Біреуіңде қалмай жауап бересіңдер. Әкімдегілер де бәрі де. Өте дұрыс. Заңды бекітуге басып отырғаннан Ержан Тұрғынбаев конституциялық заңдағы біздің құқықтарымызды Ерлан тұрмын. Министр. Жаңа біздің құқықтарымызды аяғымен таптап тұр. Конституциялық заңымызды өздері таптап тұр. Сол үшін жауап берсін. Ержан Тұрғынбаев кетсін сол үшін. Ерлан, бізге керек емес сондай. Министр. Руслана Назарбаевтың нағыз тайбасы ұятсыз. Бүгін шамалғанда айналасы жиналған. Бұл земле қалыда қымбат жерінде ябас қыратын олдық па? Қадырың мықты болса, қадырың мықты болады дейді. Сталинға қадыр шайсөден парақорлық. Осы жаңа екі премьер министрің сотталды. Екі КМР-ның республика бастығы сотталды. 100 әкім сотталды, 10 министр сотталды. Соның бәрін тағайындаған Назарбаев, сен қалай отырсың ұятсыз?
артындағы артысын. Қалай отырсын сен атсақ кетуің керек қой? Мұндай несін бір жүрсін. Алпыш кет, сен бәрі қуып жібересің жұрттың. Ай, өзің отырсын. 80 келгенше. Боғыңды мұжып. Не деген масқара мынау? Сендей ме 5.5 жылдық тарихымызда сендей осындай жәдігөй патша болған жоқ ешқашан. Есің барда елің тап. Халықтың талабы, қазіргі халықтың талабы былай болу керек. Мемлекет ішіндегі мемлекет қауіпсіздікке кеңесі таратылып, Назарбаев бүкіл әулетімен сол басқарып отқан сол жердегі бүкіл несінен кетсін. Сонда ғана бұл қазақта бейбітшілік орнайды. Ал енді Дулат бауырымыз жайлы бірінші ағайындар қайғыларыңызға ортақпыз. Дулаттың отбасы, балалары, келіншегі сіздердің қайғыларыңызға ортақпыз. Анасы сіздерге ортақпыз. Үйлеріңізге Дулат демеді. Ағайындар, Дулат үшін енді бүкіл халық қазақ көтерілуіміз керек. Бұлай арыстай азаматымызды қинап, қорлатып өлтіргеніміз біздің қазақтың қанына. Жендеттер жазылған. Елімізге сол ағайындар. Әрекет жасайық. Иншалла. Дулат Ағаділдің өлімі бүгін қауіпсіздік комитеті емес, қанішер комитеті болды. Мен соларды тікелей кінәлі деп есептеймін Дулаттың өліміне. Бірімізді өлтірсең артынан мыңымыз шығамыз. Бәрімізді өлтіре алмайсыңдар. Қинамайды абақтыға жапқаны, қинамайды дарқасқаны, атқаны, маған қиын ең ауыр батқаны, өз ауылымның иттері үріп қапқаны деп Дулат Ағаділге айтылған сөз деп ойлаймын. Өзіміздің қазақтар өзімізді өлтіріп жатыр. Бәр бірімізді өлтірсе мыңымыз тұрамыз ар жағынан. Қазақтар ояныңыздар, ойлансаңыздар, тұрыңыздар, орныңыздар. Бәрімізді біртіндеп өлтіретін жағдайға келдік. 30 жыл ұйықтадыңыздар, тұрыңыздар, орныңыздар. Қазақтар, Дулат Ағаділдің жаны жәннатта болсын. Қайғыларына ортақтасып, отбасына көңіл айтамын. Қанішер жендеттерге завал келсін. Қанішер жендеттерге завал келсін. Қанішер жендеттерге завал келсін. Қанішер жендеттерге завал келсін. Ерлан Тұрғынбаев атысақа кетсін дай. Кетсін. Назарбаев та кетсін, бәрі кетсін. Назарбаевтың қоса Ерлан Тұрғынбаев. Бәрі кетсін. Бәрі кетсін. Бұл жүйе бітті. Бұл жүйе бітті. Жүйе тындырды әбден. Адамдар біріне бірін айтақ шалып жатыр енді. Қазақ халқы бұдан арғай шыдауға болмайды. Айналайын қазақтар, орындарынан тұрыңдар. Нұратан келсін, Нұратан. Нұратан, бәрі Нұратан. Подлым. Мы считаем это убийством Дулата Ағадила, потому что мы не верим вот, в заключение медицинской экспертизы. Дулат Ағадил был не пьющий человек. И то, что с ним случилось, и вот главное вот это описание, что он был в состоянии алкогольного опьянения, мы видели на видео, что он абсолютно трезвый был в момент его задержания. Поэтому уже здесь видно грубая работа нашей этих спецслужб. Мы требуем самого тщательного разбора этого убийства, тщательного расследования этого дела. Мы выражаем глубокое соболезнование. Мы потеряли одного из лучших наших соратников. Просто невозможно описать, я уже там проплакала. Вот. Просто слов нет. Да, это попытка. Корпаемся, куда идем, когда корпаемся? Это попытка запугать всех активистов и запугать тех, кто сочувствует нам, кто думает еще. Я призываю всех. Хватит вам сидеть дома. 30 лет мы забыли. Казахстан был вырезан. Всего, что нам говорят, сыграть. Но время очень сулистерный, потому что сейчас надвигается очень... каждый день какие-то события. Не мысли его. Бұларда негізі біздің Қазақстанда мынадай төрт балалы аналарға мұқтаж жандарға көп деген мындай не береді деген. Ондай ешқандай мұқтаж жандарға баста ешқандай көмек беріп жатқан жоқ. Мысалға мен мына қазір келінім болады, мына төрт баласы бар. Бірінші группа инвалид, күйеуі екінші группа инвалид. Бірақтан үйге очередке тұрсын деп жатыр. Мына әкімдіктер жұмыс істемейді. Біздің жүргенімізге қазір бір жыл уақыт болды. Мен өзім жаңағы пенсиядағы адаммын. Қайта-қайта осыларға жаңағы жәрдем берейінші, барып айтайыншы түсіндіріп.
екеуінің де сауаты жоқ. Ал төрт бала менен квартираға алмайды. Мен өткенде бір апта барып анау нелерге барып, мешітке барып, бір апта қоя тұрыңыздаршы деп төрт баласы менен мен қойдым, мына бірінші көп байны бар баласы менен. Аяқ істемейді. Акиматқа бардық, ана пандасы мен ана акиматтан. Иә, кішкене болса да, общежитие болса да үй беріңіздерші, мына төрт бала мен общежитие алмайды деп мүмкіндік жоқ, шектеулі жандар ғой бұлар. Бір үйде екі инвалид бар деп тұрып, мына әкімшілікке де келіп айттым. Мен жазылып кеттім, қазір менің телефоныма 24-ні осыны жіберу керек еді. Бір айдан өтіп бара жатыр, әлі қабылдамайды. Біз өзіміз шешеміз, өзіміз бүйтеміз деп алдап жіберіп отыр. Бұның бәрі ненің әсері? Әлде адамдардың сауаты жоқ па? Әлде Қазақстанның өзі осындай жүйе дұрыс емес жүйе? Енді сіз ойлайсыз ба сонда осыған Шымкент қаласының әкімі ғана кінәлі деп ойлайсыз ба? Айналасында істеген адамдар сауатсыз деп ойлаймын. Әлде әкімдердің қасындағы қарамағындағы адамдар ма? Жүйе кінәлі, Назарбаевтың орнатқан диктатурасы кінәлі. Сондықтан ол Шымкентте қана Шымкент қаласының әкімі ғана емес. Назарбаев туралы айта алмаймын іштерсе. Айналасындағы адамдарды тазарту керек. Енді тазартқанда бәрібір сол жүйе тәрбиелеп алады бұны. Кім десе де анау ағит келсе орнына көбейт келеді. Ешқандай жүйе өзгермей, ешқандай тазалық болмайды. Сол жүйені өзгертсін, онда басқа не? Сіз өзгертесіз, біз өзгертеміз, біреуге өзгертпейді ол жүйені. Қалай өзгертуге болады енді? Қалай өзгертесіз? Азаматтар шығып жатыр, белсенділердің өлтірілгеніне байланысты. Ал мен енді мына екі инвалидті алып, мен қалай шығамын, қалай неғыламын? Енді кімдерге хабарласуымыз керек? Акиматқа кіресіз ол жайында. Кімге? Акиматқа, әкімге кіріңіз. Акиматқа кіріп жатырмыз ғой, олар істеп жатқан жоқ қой. Командада бала шағасын жетімсіретіп отыр. Андай Дулаттың алты бала шағасы бар. Алты бала шағасы не үйленбеген әлі? Осылай қосылып қинап өлтіріп жатыр. НКВД болып бастады 37-38 мың кейін. Болғаннан кейін, болғаннан кейін не болды? Бұл жерде қарауыл не болып отыр бұл жерде? Дулатаға дүниеге байланысты. Оны әкімге кіресіз, бұл жерде біздің қатысымыз жоқ біздің. Әкімге кіріңізге. Неге пастаймын мен? Сердесімді де тапты істемеді. Оны алып кетті неден? Үйінен. Содан сол әдейі өлтірген мынау видимо, может быть, байқамай, бірақ өлтіріп қойған. Ұрады, потому что сіз одан. Содан біздерді белсенді азамдарды қорқытамайсыңдар. Сол әдейі істеп жатқан, қорқытып, үркітіп со белсенділер шықпасын деп бәрімізді өлтірмейсіңдер. Сол мен айтарым. Бір таяқ қате деді, бір таяқ жаза деді, сол бір жаза деп кеткен не болды ғой, таяқ болып тұрып. Адам сөйлеп жатқанда сен не? Сөйлей беремін. Вообще, блин, ну... Неге болсам мен сөйлеп отырмын? Құрметті қазақ елі, бүгінгі күн еліміздің демократиялық жолға түсуін аңсаған қауымға өте ауыр соққы болды. Елім деген ойланбастан атқа қонып, алдыңғы қатарда топ бастай білетін. Елімен жерін ешқандай да бұғақтың түлкі бұланға көнбейтін, отанымыздың болашағы үшін соңғы деміне дейін алысып өткен асыл арысымыз Дулат Ағаділ бауырымыздың дебют күнде айырылып қалып отырмыз. Бұл хабарды естігенде әрбіріміз е құдай өтірік болса екен деп іштей болса да тілегеніміз рас. Бірақ амал қанша, жазмыштан озмыш жоқ. Күмәніміз шындыққа айналып, қазақтың қабырғасын қайыстырған қазасын естіп отырмыз. Бүкіл қазақ өре түрегеліп күңіренетіндей Дулат Ағаділ кім еді? 2016 жылы жер заңы кезінде халықты алдарқату мақсатында құрылған жер комының кезінде өтірік уәделерін үйіп төккен бір топ жер комының жылпостарының қолымен қазақтың жерін шетелдіктерге жалға берілуіне мүмкіндік беретін заңды табаққа салып парламентке апарып беруге ұмтылғандарға Қайырлы Омар бастаған ағаларымыздың артына еріп сол жолда адал ұлына соңына дейін күрескен азаматтың бірі болды бұл. Ұлтқа қызмет ету мінезден дегендей, мінезді күрескерлердің бірі болды. Жоғарыдағылардың қуғындауының түсуіне де басты себебі осы қайтпас күрескер мінезі болса керек.
қазақтың елі мен жерін қорғаса, осындай адал ұлдары қорғайды. Моратория бітуге жақындағанда, алдағы жер үшін бітіспес күресек, үміт тартқан азаматтарымыздан бейбіт күнде айырылып қалу қазақ халқына орын толмас, өкініштен өңеш толар ауыр қайғысы болды. Біздердің көкейімізде күдікті сұрақтар көп, өліміне не себеп болды? Қамалған адамның жай күйіне қарай неліктен дер кезінде көмек көрсетілмеді? Тағы да сондай. Сондықтан құрметті еліміздің президенті Қасым Жомарт Тоқаев мырза, Қазақстан және Шымкент халқының атынан сізге талап қойып осы үндеуді жолдап отырмыз. Қазақстанның конституциясының кепілі ретінде осы істі өзіңіздің баса назарыңызға алып, бұл істі жан-жақты толық тексеріп, осы іске кінәсі барлар анықталып, түгел заң алдында жазалануын сұраймыз. Астана ішкі істер департаменті күнделікті істің барысын халыққа жариялап отыруын талап етеміз. Дулат Ағаділ ұлтының тағдыры үшін соңғы деміне дейін күрескен халқының адал ұлы болып мәңгі есте қалады. Бақыл бол бауырым, Қазақстан халқы саған разы. Сен өз борышыңды адал атқардың, жаның жаннатта шалқысын, бауырым. Бір минут еске түсірейік, Дулатты. Ағайындар, бір минут еске түсірейік. Жетісінде бүкіл Қазақстан шығу керек. Бүгін қарамау керек керек болса, өзі тұру керек. Дәкенде бізге ана бәрін қамасын сол жерде келеді. Жетісіне. Қай жетісіне? Ағадың жетісіне. Жеті күндік астан. Бүкіл Қазақстан тұру керек. Әбді кешке шыға, бүкіл жаназасына Шымкентте бір-екі адам бас қайтар мысың? Оны ақылдасам бүкіл Қазақстан. Мына билікті уж қуып жібере ғой болды жетті. Арадан бір екі адам тұрды. Бір екі адам болмайды ғой, кемінде 7-8 адам бар. Иә, 7-8 адам. Екі адам болады Шымкентте. Десеміз, халыққа жаңағыдай үндеу жасаймыз, көмек беретіндер көмек беріп, жаңағыдай кетеміз Құдай қаласа. Ақылдасамыз иншалла. Ақылдасамыз. Ал болды, рахмет онда жігіттер. Мен қасар кешіп қалдым. Бұл не сұмдық? Айгүн Аманды апталды азаматты қамап қойып өлтіргені. Сол үйіне келіп алып кеткен төрт адам, біреуі бәрі гражданкамен келген, бір официальный адам жоқ, форма киген, участковый болмаса ешкім жоқ. Келді бандиттер сияқты үйінен алып кетіп, екі сағаттан кейін өлтіріп отыр ол жігітті. Сол алып кеткен адамдардың бәрі қамалдырып, өмір бақи жазалану керек. Өміріне дейін отырсын түрмеде. Ағаділдің қаны жібермейді. Мына халық жаңа айтып бастады, бір адамды өлтірсе екі адам қанша қашанға дейін қудалайды азаматтарды, машинелерін өртейді. Қамайды айналдырып келіп, әртүрлі құйтырға әрекеттер жасайды. Бұл тоқтатылсын, құрметті қазақ елі. Тұрыңыздар, ояныңыздар, жетеді осы уаққа дейін отырғаныңыз шырап. Бұл ертең болмаса сізді, болмаса бізді өлтіреді бұлар. Бараттан шизоға қамайды, аузына арақ құяды. Отравиться етеді, болмаса ине тығады. Тоқтату керек бұл масқаралықты. Отбасыларына, бүкіл қазақ еліне қайғыра көңіл айтамын, иман саламат болсын. Бірақ біз бұлмен тоқтамаймыз. Тоқтамаймыз. Біз тұрамыз осы уаққа дейін. Осы жерде тұрамыз. Мына әкім келсін, алдымызға бесін айтсын, айтатын. Барлық сол адам, кінәлі адамдар сотталсын. Оставкаға кетсін басшылар, отырған басшылар. Қашанға дейін біз шыдаймыз? Қоғамменен жаңағы жұмыс істеңдер дейді. Қаны ол? Қаны ол? Қоғамның ішінде дауысын шығарамайды дауысын. Өзіне ойын, пікірін айтамайды. Құдалауы тоқтатылсын қазақтың жұрты. Осы жердегі азаматтардың бәрін арттарына қойып қойған адамдарды. Тоқаевтың уәдесі қайда, Тоқаев? Иә, Тоқаевтың уәдесі қайда? Біз ондай жүйені керек жоқ, біз тәуелсіздік үшін. Бұл шіріген жүйе кетсін. Данияр, біз тәуелсіздік үшін күрескен адамдармыз, санын 86 жылдан. Біз мынандай жепсірін жүйені үшін күрескен жоқпыз. Сондықтан бұны ауыстыру керек, болды, хватит. Жетеді. Сонда 100 мыңды жоғалтармыз, затты біз миллион ауыстыру керек. Адам өліп отыр да, біздің арамызда да, ана күліп тұр да, камерамен. Бұлар да вообще адам ине жоқ. Адам өліп отыр. Жатып алыңдар. Былай да, қоймаға жарамайтындар ғой, билікте отырған.
Ана Қайрат Рысқұлбек сізді үйінен барып бір ғой, екі қазақтың милициясы алып кеткен осындай. Мына қазақты да қазақ тұрғындары да прокуратура санкциясыз ешқандай жаңалдағы ешкім алып кетуге құқысы жоқ үйінен. Ол адам өлтірген жоқ. Сондықтан егер сообщение жазыңдар, бәріміз жа бір бар. Қажет болса, егер бұлай шектен шыға берсе, онда халықтың кім екенін көреді. Жоқ, оның айыбы бар ғой. Бір айып пұл төлейтіні ғой, жаңағы сотқа бағынбады анамына дегені бар ғой. Штраф төлейтін нәрсе, статьясы бар ғой. Неге сонша соғып ұрып, бұл мейлі? Қайбір адам болса да өзін ұстаған кезде, өзін ашулы болады. Бағынбайдың мысалы бар ғой. Сол үшін адамды сонша ұрып, өлгенше ұрады ма? Қандай бұл? Қандай бассыздық? Белсенділерді өлтіру да қырудың мақсаты. Неге үшін? Нағыз қазақ қазақтары келсе ғой. Халық түсінетін болса да мынау белсенділер осылай шығып жатқан, Дулат Ағаділ сияқты шығып жатқан арқасында айлықтарымыз көбейіп жатыр. Мәз болып отыр да Назарбаев берді. Назарбаев бәле де берген жоқ. Амал жоғынан беріп отыр. Не соған миларың жетпей ма? Үйлерді шіренесіңдер үйге келіп, еркектің үйді басқарып отбасым деп. Қақой отырсыңдар тығылып. Қазір қабын әйелдер шығып жатыр. Кән әйел сияқты болмадыңдар ғой сендер. Полиция қызметкерлерін айтарым, полиция қызметкерлері. Анау келеді екі жас жігіттер участковыймен. Айтасың түсіндіреді, көке біз түсінеміз дейді да, олардың ішкі түйсігінде бір бүйрегі бұрып тұрады бізге. Бірақ сонда да анау қазір біз кетсек біздің артымызда КМБ аңдып тұр. Біз қазір сіз егер қашып кетсеңіз, шығып кетсеңіз митингке бізді ұрады. Бізді қонады. Солай сондай нәрселерді айтып тұр. Бұл Масимов кету керек Астанаға. Ең бірінші бәрі кету керек. Бәрі кету керек. Назарбаев кету керек. Назарбаев Тоқаев. Нұротан партиясы түбімен құрсын. Бастықтардың бәрі кетсін. Ең кінәлі бұл жерде Нұротан партиясы болып тұр. Назарбаев. Екі партия болып тұр. Қай заманда ол екі патша іші әлгі жаңағы қайталанған иә дұрыс емес, бірақ амандық айту керек та, әлгі екі сиыр болса үйіңде айран болады дейді, екі патша болса ойран болмай жатыр ғой енді. Сондықтан бұл ойранды қашан жалғастыра береді бұлар? Адамды үйінен аман есен тірі алып кетіп апарып екі сағаттан кейін өлтіріп, ол бейшараның не кінәсі бар? Ол да біз сияқты адам, біз біреу осы жерде тұрған азаматтардың біреуінің банкісі жоқ, завод жоқ, әшейін қарапайым адамдармыз. Біз халықтың, ертең мына қазақ халқының мүддесі үшін осындай шулап жүрміз. Ал енді өсіп шулап жүргенде сонда біз өліп қалатын болсақ, сонда бұл жердің бәрін кімге қалдырмаңыз? Сіздер сонда ана жоғарыда отырған азаматтар осы жердің бәрін Қытайға бермексіңдер ма? Кімге бермексіңдер? Сондықтан айналайын қазақтар, бәрін орындарынан тұрыңдар, шығыңдар. Мына істеп жатқан бейберекетке, мына оңбағандық, озбырлыққа қарсы тұрыңдар. Біз 5-6 адам шыққанда жаңағы полиция қызметкерлерінің өздері айтады, ей айналайындар көбейіңдер деп. Міне сол көбейетін сәт келді бауырлар. Тұрыңдар орындарыңнан. Тыңдағандарыңа рахмет. Осы күнәнің бәрі Нұр Отан партиясының мойнында. Сондықтан Нұр Отан партиясы басшыларымен бәрі кетсін. Орнын Нұр Отан партиясының Қазақстанда заңсыз деп табылмай, ешнәрсе болмайды. Сондықтан бірлігін мақсатымыз Нұр Отан партиясын заңсыз деп табу. И оған жұмыстан босату. Мен ұсынсам бесіме Нұр Отан съезіне бәрін шығуымыз керек. Кешіп митинге айтам. Кетіру керек Нұр Отан. Сіздер отырған парын Назарбаевпен бірге кетіру керек болды атсам. Кетпесе кетіру керек. Все. Бітті. Жаңа көрдім мен, жаңа күннен сұрадым, кім ол ерекені көрдіңіз бізде? Анау қайтқан ғой, күтті ғой. Жаңа кіммен ерекшілген, анау отырған бәрелен ғой. Ерлан ғой, ерлан ғой.
өткенде неге почта жиналганда болмаса мен боломун менде киши 24 алып чыгатуу 22-сен баштап үйдө коноктон конок келмесе чыгамадым мен классташтар келип 23 коллективим келип бурунгу кеше 24 агайын тууста чыгамадымбра нуржандарга айттым чыгамайм осундай болот осу баарык жагынан тостор чыгып кетти завод фабрикалардын баары жабылып кетти баарыңыз көрүп отурсуздар калктарда жумуш жок адамдар эки нумер таксист охранник башка жумуш жок бизде казакстанда не бир заводдордун баарын жаып тастады иштеп турган союздун кезинде каяктагы жок бир 55 заводун тиргизейин деп тур онун биздин казакстанга кереги жок ону өзүбүзге кайта дамыган элдердин южный корея мына германия сол жактан заводдорун акелип курса сол жерде өзүбүздүн адамдар иштейчи эле казактар жалкоо дейди жалкоо болсом южный корея барма германия барма франция баары жака барып иштеп атат азыр казактар мен өзүм тааныйтын канча адам иштеп жүр например ал жакта таанымайтын канча мен мына азыр казактар болсунча мына казактар оянатын кез келди ояныңдар мына уже адилди уже апарып бир күндүн ичинде уруп өлтүрүп атыр мына милициялар апарып эртең ар кайсынын башына түшөдү бул эч ойлонбай ар кайсы буларга адам өлтүрү деген азыр иштеге болмой калды мына 2011 жылы көрдүң де канча адамды каруусуз бейбит митингде турган адамдарды атты көрдүңүздөр шымкент қаласының тұрғыны ақиқат қоғамдық бірлестігі қымбатты ағайындар қымбатты қазақстандықтар бүгін қаралы хабарды естіп отырмыз елімнің ертеңі үшін отаным үшін болашағы үшін жер анамыз үшін деп соның табиғаты үшін халықтың әлеуеті үшін халықтың әлеуметтік жағдайын шешу жолында күресіп жүрген арамыздағы осы жаңағы досымыз еліміз үшін көрке күресіп жүрген дулат ағаділдің қазасы біздің қабырғамызды қайыстырып отыр и және де ол ағаділ осы кездейсоқ жағдайда емес мынау ішкі істер органдарының қызметкерлерінің үйінен алып кетіп жаңағыдай тергеу изоляторында жаңағы қайтыс болып отыр бұның өзі кездейсоқ емес денсаулығы мықты азаматтың бұл қазасы кезекті саяси жаңағыдайғы саяси заговор саяси халыққа қарсы мына елдің ерлеріне қарсы жасалып жатқан қастандық деп білеміз қастандық деп айтуға толық негіз бар өйткені дулат ағаділді бұлар апталап бойы айлар бойы іздеген и және де тауып алып үйінен алып кетіп отыр сондықтан да бұл кешегі саяси саяси тұлғалардың атрахан дарынбековтың көптеген жаңағыдай журналистердің елдің азаматтарының қазасын жасы деп білеміз сондықтан да мына ішкі істер министрлігі ерлан тұрғынбаев бұны толығымен жан жақты тексеріп мынандай жаңағыдай өтірік диагноздерден біздің айтарымыз осы және де мынандай елім деген ерлерді қанат бұларға деген қорқыту қоқаулықты жасау мүлдем тоқтатылсын өз еліңнің арландарын қырып тастасаң басқа елдің қорқауларына жем боласың деген бұрыннан сөз бар сондықтан да қазақтың ару қыздары мен ер жігіттерін сақтауымыз керек бізге мысалы құлдық пиғылдағы малай болып жүретіндер керек емес қазақ халқының малай болып құл болғанша құрып кеткені жақсы назарбаев 30 жылда елдің билігін ұстап экономикамызды күйреттің ауыл шаруашылығын күйреттің идеологияны күйреттің етегінің арын сақтайтын ару қыздарымыз тәнін саудалап күн көру үшін көше жағалап кетті елінің ертеңін ойлайтын еліме қызмет істеймін деген азаматтар сонау новая зеландия мен американың арқасында күн көріс үшін қаңғып жүр қазақ жалқау деген сендердің қаяқтағы жаңағы отаршылдардың жаласын жаппаңдар халыққа
қазақ халқы дүние жүзіне мәдениетті де, өнерді де, ғылымды да, білімді де берген. Барлық ғылыми жаңалықтар біздің елде ашты, біздің ел арқылы арабтар арқылы Европаға тараған. Европада тіптен канализация болмай, көшесінің бәрі алып. Бұл қабатып отқан 18-17 ғасырда, бізде сонау 78 ғасырда канализация болған. Алтын унитаздар болған керек десең. Онда мысалы отаршыл жүйе әлі тығып отыр бір жерде. Сондықтан да мынау билік, тағы да қайталап айтамыз. Қауіпсіздік кеңесінің төрағасы деген мынандай жалғаншы, бүкіл әлемге күлкі болатын, соғыс кезінде қалған комиссарлары сияқты, жаңалдығы командирлердің әрбір бұйрығына жалбаңдап жармасып, соғыстың алғашқы бір жарым айында 4 миллион совет әскерінің пленге түсуіне себеп болған народный комиссар сияқты отыр Назарбаев қазір. Мынандай масқаралы жойып, тоқайып. Ел сайлады ма сені? Ел саған сеп тапсырды ма? Өкілеттігін. Онда тұстап бастар. Сен таныс площадкада жүрген жоқсың. Сондықтан, кейін сен мақтай алайсың ба? Кет сені ешкім ұстарған жоқ. Ел басқан азаматтар табылады. Бірақ нәрсе бар. Оның алдында арам сайлау жүйесі толығымен өзгерту. Мектептерден жоғары оқу орындарынан шығару керек. И және де жаңағы орындарға дұрыстап мықты қазақтың азаматтарынан жаңағы осы елдің ұлтына қарамай, жынысына қарамай, нәсіліне қарамай, елім деген ерлерден, елім деген азаматтардан, Қазақстан отаным, осы Қазақстан отанымды үшін оққа тосап көбдеп деген азаматтардан депутат сайланып, біз мынау жаңағы жүйені мүлдем өзгертуіміз керек. 30 жыл бойы елдің ойын шығарды. 60-қа келмеген ақыл енді 80-ге келгенде келетін мен ойламаймын. Сондықтан да бәріңіз басқа кетіңдер. Дулат ағадың қазасы толығымен кірсін, толық кетесін. Судың да сұрауы бар. Бұған Ерлан Тұрғынбаев, Астана қаласының полиция департамент бастығынан бастап, және Назарбаев, Тоқаев бәріңді жауап бересіндер. Адам қаны су емес сағып жатқан. Әрбір тамшы қанына жауап бересіндер. Әрбір істеген тірліктеріңе жауап бересіндер. Әрбір елдің ырыс несібесі тоналған түйін үшін жауап бересіндер. Экономиканың 90%-ын жекеменшікпен шетелдікке беріп жіберіңдер. Анау жақсы көрі Қытайлардың өзі экономикасы 96% мемлекет. Ең болса Қытайдан үйренбейсің бара досыңнан. Рахмет. Не күн түсіре бересіз. Екі жүз елу жеті Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ жерім. Мынау бүгін мына Дулат Ағаділдің қазасын естіп бүкіл Қазақстан елінің қабырғасы қайысты. Мынау бүгін мына өкімет сол Ағаділдің қазасымен бүкіл елді қорқытты. Елдегі болып жатқан кеңес жағдайдың бәрін бетін ашып жүрді. Ал сендер содан қорықтыңдар, сендер қорқақсыңдар. Натуральный биді қорқақсыңдар. Тоқаев мырза президент болып тұрған. Жұмысты атқара алмайсың ба, елді басқара алмайсың ба, кетіңдер. Ана қасындағы Назарбаевпен қоса бәрін құрыңдар. Мына елді ел қылайық. Мына отырған коронавируске қарсы тұра алмай тұрсыңдар сендер. Міне қазір естіп жатырмыз. Осы Қазақстанға коронавирусты уже емдеп жатсыңдар сендер. Қолдарына келмейді. Грипті енді емдейтін азаматсыңдар. Мысалы, онда медицина бізде жоқ ал коронавирус емдейтін. Міне Шымкентте де жатыр дейді уже қазір. Оның енді қаншалықты рас екенін білмеймін, бірақ мынау өскеменде уже анау өткендегі Шығыс Қазақстанның көтерілген жерінен уже сол жерде Қытайлар жатыр дейді он адам. Ал енді біздің халқымызды сен мұндай жаңағы қастандықпен қорқыта алмайсың. Азартып сен бізге коронавирусты кіргізіп мынау Ағаділді ұсатып бәріміз қорқытқың келіп тұрған шығар. Қорқыта алмайсың. Бәріміз қарсы тұрамыз. Өздерің біздің қазақ елін қорғай алмайсыңдар ма? Өзіміз тұрамыз қорғауға. Өзіміз шығамыз. Әкімшілігің істей алмай ма? Әкімшілігің кетсін де, әкімшіліктің мынау қазақ алсын да, халық алсын қолға. Мынау граница жабылсын, мына жерде жүрген қытайлардың бәрі қуылсын, кетсін. Қазақ өмір сүргісі келеді, аман қалғысы келеді осы жерде, өзінің жерінде, өзінің елінде. Сондықтан мынау мен айтайын деген Дулат Ағаділдің семьясына көңіл айтамын. Болған жағдайға енді ешқандай тағдырдың ісі деп те ойлаймыз бір жағынан, бірақ тағдырдың ісіне мына көмек тұрған мына біздің билік. Мен айтатын сол. Ол жағы. Қазақ халқы, қазақ елі. Қазір мынау бүгін белсенділер өздері мына Дулат Ағаділ
досымыздың өмірден өткенін естіп, біз мына шымкенттіктер, белсенділер, Шымкент халқы, Қазақстан халқы бүгін қатты қайғырып отыр. Қазақстан халқы сізге осы Дулат Ағаділдің өмірден өткені үшін көңіл айтамын. Арты қайырлы болсын. Бұл тікелей жаңа жігіттердің бәрі айтып отыр, мына биліктің ісі, мына Назарбаевтың 30 жылдағы басқарған бұл нәтижесі, соның нәтижесі. Қазір мына билік бандитский билік деп атыр. Бандиттерге ұқсап кетті. Қай жерде болмасын белсенділерді баратта қолынан жұлқылап, итке сүйреп кеше көрдіңдер. Шал демей, кемпір демей, итке сүйрелеп алып кетіп бара жатыр милициялар. Айналайын билік, бұл билік мемлекетте. Мемлекеттің мына жері де, ауасы да, дүниесі де халыққа, бил халықтың қолында. Мына түсіне білсең, Назарбаев, Тоқаев, мына билік, халық, сенің әкеңді, шешеңді халық, әкеңді, шешеңді қалай құрметтесең, сен халықты да солай құрметтеуің керек. Мына алаштың арыстарының бірі еді Дулат Ағаділ. Енді өмірден өтті. Біз сені қарсымыз бұдан былай ешқандай құлдалау, мына көрінген жерде жетектеп алып кету, түрмеге жабу тоқтатылсын. Мында саяси тұтқындардың бәрі босатылсын. Мен бұған тікелей Қазақстан Республикасы президенті Тоқаев сізді жауапты деп есептеймін. Ал, бастам. Құрметті қазақ елі, бүгінгі күн еліміздің демократиялық жолға түсуін аңсаған қауымға өте ауыр соққы болды. Елім дегенді ойланбастан атой салып атқа қонып, алдыңғы қатарда топ бастай білетін, елі мен жері үшін ешқандай да түлкі бұланға көнбейтін, ұлтымыздың болашағы үшін соңғы деміне дейін алысып өткен асыл арысымыз Дулат Ағаділ бауырымыздан бейбіт күнде айырылып қалып отырмыз. Бұл хабарды естігенде әрбіріміз «Ей Құдай, өтірік болса екен» деп іштей тілегеніміз рас. Бірақ амал қанша, жазмыштан озмыш жоқ, күмәніміз шындыққа айналып, қазақтың қабырғасын қайыстырған қазаны естіп отырмыз. Бүткіл қазақ өре түрегеліп күңіренетіндей Дулат Ағаділ кім еді? 2016 жылғы жер заңы қаралған шақта, халықты алдарқату мақсатымен құрылған жер комының кезінде өтірік уәделерді үйіп төккен бір топ жер комының жылпостарының қолымен қазақтың жерін шетелдіктерге жалға берілуіне мүмкіндік беретін заңды табаққа салып парламентке апарып берудің қаупін терең түсініп, сол өзгерістеріне атой салып аттан түспеген санаулы ғана қазақтың біреді. Алдына қайырлы омардай ағамызды салып, артына ұлттық мүддеге адал інілерін ертіп алып, қазақтың жері үшін соңына дейін күресіп өткен ұлтының адал ұлы болды. Ұлтқа қызмет ету мінезден дегендей, мінезді күрескерлердің бірі болды. Жоғарғыдағылардың қуғындауына түсуінің басты себебі осы қайтпас күрескер мінезі болса керек. Қазақтың елі мен жерімен жерін қорғаса, осындай адал ұлдары қорғайды. Моратория бітуге жақындағанда алдыңғы жер үшін бітіспес күресте үміт артқан азаматтардан бейбіт күнде айырылып қалу қазақ халқының орны толмас өкініштен өңеші толар ауыр қайғысы болды. Біздердің көкейімізде күдікті сұрақтар көп. Өліміне не себеп болды? Қамалған адамның жай күйіне қарай неліктен дер кезінде көмек көрсетілмеді? Тағы да тағысын. Сондықтан құрметті президентіміз Тоқаев мырза, Қазақстан және Шымкент халқының атынан сізге талап қойып осы үндеуді жолдап отырмыз. Қазақстанның конституциясының кепілерінде осы істі өзіңіздің баса назарыңызға алып, бұл істі жан жақты толық тексеріп, осы іске кінәсі барлар анықталып, түгел залында жазалануын сұраймыз. Астана ішкі істер министрлігі департаменті күнделікті істің барысын халыққа жариялап отыруын талап етеміз. Дулат Ағаділ оның тағдыры үшін соңғы деміне дейін күресін халықтың адалы болып мәңгі есте қалады. Бауырым, қазақ халқына разы, сен өз борышыңды адал атқардың, жаның жәннатта шалқысын бауырым. Ал ағайын, біршама азаматтар өзінің ой пікірін жаңағы қазаға байланысты жұбату сөздерін айтты. Енді осы Дулат Ағаділ осы өзін құрбандыққа шалды деп есептейміз. Енді осы билік құрбандыққа шалып отыр. Осы құрбандықтың артында барлық Қазақстан халқының белсенділері біріксе екен, бірін сатқын, бірін пәленшесін, түгеншесін деп адырамасақ екен, бәріміз бірігіп бір тұтас жұдырықтай болып жұмылып мынау
диктаторлық жүйені бейбіт жүйемен ауыстырып, парламенттік республикаға көшсек, сөйтіп, бабаларымыздың шынайы армандаған алпауыт мемлекетке айлансақ, мен сондай тілегім бар. Енді бұл жерде біздің билік баяғы ОГПУ, НКВД соның мұрагерлері, ізбасарлары болып табылады. Сол кезде ОГПУ-да, НКВД-да істеген чекистердің ұрпақтары қазірде міне КМБ-да күштік құрылымдарда жұмыс жасауда. Солардың аталы бабаларын жазаламай бізде ешқашан әділдік болмайды. Тарихи әділеттілікті қалпына келтіру үшін бірінші солардан бастауымыз керек. Соларды қалғыр жауы деп танып, қарабеттер тізіміне енгізіп, міне біз сондай тірлік істесек мемлекеттік деңгейде сонда ғана мына қазіргі күштік құрылымдарға үлкен сабақ болар еді. Сондықтан енді мынау белсенділердің бас аяғы осы болса екен деп тілейміз. Мынау құрбан болған азаматтардың белсенділер осы дулат соңғысы болса екен деп біздің тілегіміз бар. Осы дулат өзінің өлім арқылы барлық белсенділер бірігет деп мен өзім ойлаймын. Ары қарай бірігіп біз жұмыс жасауымыз керек. Қалған нәрсені нәтижеге жеткеннен кейін барып, одан кейін барып жаңағы есептесе бере жатармыз. Жалпы мынау бірігіп бәріміз жұдырықтай жұмылуымыз керек. Не дейміз ағайын, бала дейтін жұрт болмаса, жұртым дейтін бала тумайды дейді ғой. Осындай азаматтарымызды ұлықтайық, қадірлейік. Қайдағы жоқ алаяқ аферистерді, әншілерді батыр қылып, шешендерді азаматтарды ұлықтағанша осындай батырларымызды, патриоттарымызды ұлықтайық, қадірлейік. Әйтпесем қазір көбейіп кеттік, қазір ата-бабамыз батыр болған, жауға мынанша рет шапқан, түгенше рет шапқан деп көпіре беретін көпірмелер көбейіп кетті да қазір. Сондықтан нақты осындай іс-әрекет жасап жүрген азаматтарды қолдайық, қорғайық. Деніміз сау болсын, еліміз тыныш болсын, әйтеуір ешкімге таланып кетпей, тік болып кетпей, мына өзіміз шынайы демократиялық мемлекетке жете берейік. Азаматтарымыздың арасында арандату болмасын, белсенділердің арасында. Халқымыз оянсын, шамалы сергек болайық. Бұйырса үлкен митингілерде, бейбіт шерулерде жолығайық. Қазақстанда ешкім бейбіт митингіге шақыра да алмайды. Қазір сондықтан мына халық сырттағы мысалы мынау ДВК-ның несіне еріп жаңағы сөйтіп шығуға мәжбүрбіз. Себебі дулат мынау мысалы бірнеше мәрте айтқан болатын, мен бүкіл халықты митингіге шақырамын егер де қудалауларымды қоймасаңдар деп. Бірақ билік ол мақсатына жеткізбеді деп есептеймін енді. Себебі біздің НКВД-ның баяғы ОГПУ-дың жендеттерінің ізбасарлары, мұрагерлері адамды бір сәтте өлтірудің неше түрлі айла әдістерін меңгерген, біледі. Сондықтан бұл ақпаратқа да біз сеніңкіремейміз. Дулатқа өз ойым, менің жеке пікірім қастандық болды деп есептеймін. Не дейміз, осындай азаматтарымызды қолдайық, қорғайық. Еліміз аман болсын, шамалы сергек болайық ағайын. Сергек болмаса, өстіп біз біртіндеп белсенділерді сындырған. Ал жақсы ағайын, осымен тікелей эфирімді аяқтаймын. Әзір сауыңыздар. Алдағы уақытта бір қатысты мойын қарым етін жайласа, біз Шымкент қаласы оған қатысуға дайынбыз. Дулаттың отбасына, туған туысқандарына қайғысына ортақпын. Сіздерге алғысымыз шексіз. Дулатта ер азаматтарды тәрбиелеп өсірген ата-анасына алғыс. Осындай азаматтарымыз көп болсын. Бала шағасы дулаттың жетпеген қызықтарына жете берсін. Не деймін, құрметті қалайық, аман болайық. Жақсы, әзірге сау болыңыздар.